Елордада атаулы әлеуметтік көмек көпбалалы аналарға үлестіре бастады. Алғашқылардың бірі болып алтын алқа иегері Әсел Әбішева қолдауға қол жеткізді. Тілші әңгімесі. Әсел Әбішева 8 баланың анасы. Алтын құрсақты ананың қуанышында шек жоқ, себебі ол бүгін жаңа атаулы әлеуметтік көмектің алғашқы төлемін алды. Мемлекеттің бұл көмегіне шексіз қуанып отырмын. Балаларымның несібесі артты. 8 балама 186 мың теңге алдым. Бұрын 16 мың теңге шайлығымыздан аспайтын. Бұдан былай балаларымның қалағанын сатып ап бере алатын болдым. Әсел бала тәрбиесімен үйде отыр. Балаларын жәрдемақымен жұбайының тірнектеп тапқан мардымсыз табысымен асырап келгендерін айтады. Көп балалы ана қазір алышам ағайынның баспанасын паналап тұрып жатыр. Енді балаларымның қосымша білім алуына мүмкіндік туды. Олардың дамуына жағдай жасайтын болдық. Өзімде жұмыс істемей-ақ осы қыздарымның тәрбиесімен алаңсыз айналыспақпын. Тек өз баспанамыз болса деп армандаймыз. 1 сәуірден бастап елімізде атаулы әлеуметтік көмек көрсету мөлшері күнкөріс деңгейінің 50%-дан 70%-ға дейін көтеріліп, ол 20 789 теңгені құрады. Нәтижесінде жәрдемақы алушылар саны 830 мың адамға дейін өседі. Бұл ретте егер атаулы әлеуметтік көмектің орташа мөлшері бұрын отбасының әрбір мүшесіне 4834 теңгеден айналған болса, енді әр балаға 20789 теңге төленеді. Биыл атаулы әлеуметтік көмекке барлығы 130 миллиард теңгеден астам қаржы көзделген. Айнұр Қуатқызы, Ерлан Наурызбаев, Хабар 24.